той өте керемет өтіп жатыр. Өзімнің жан досым Зайыр Бегалы үйленіп жатыр. Енді бір өзім қалатын болдым десең, да? Жоқ, құдай қаласа, иншалла ойымда бар. Осы биылдан қалмай мен де үйленіп қалатын шығармын. Бұл сері жігіт қайда жоғалып кетті деген сұрақтың жауабы енді табылғандай. Талғаттың үйленіп үй боламын деген сөзіне қарағанда, өмірлік жары боларда сүйіктісін кезіктірген көрінеді. Ендеше таңдауыңыз түскен ару жайында өзіңізден естісек. Ол жайында ешқандай мәлімет бере алмаймын. Өткен ол военная тайна десең, да? Болашақ жары жайлы ақпарат таратқысы келмеген әнші шамасы тіл көзден қорықса керек. Ендеше той күнін белгілеп қойған боларсыздар. Алла жазған күні, иншалла үйленерміз. Барша бойдағы өнер иелерінің жауабы осындай. Жарайды, Талғат, жеке өмірді қоя тұрып шығармашылыққа бет бұрғаныңыз жөн болар. Шығармашылықта құдай қаласа көптеген жаңа әндер туып жатыр, жаңа әндер жазылып жатыр. Альбомыма уже бір екі ғана ән қалды. Бір 18-19 әннен тұратын қалса альбом шығарайын деп жатырмын. Ал Үнтаспаны әнші анашым деп атаса, тура осындай атаумен бейне баян түсірмекші. Ертең күні бір тарих болып қалатын бір дүние жасағым келіп жатыр. Құдай қаласа, көресіздер, өздеріңіздің бағаларыңызды беріп жатарсыздар. Туған жерінде түсіргелі отырған бұл бейнеклипті тағы бір туынды жалғастырмақ. Әкем әнім деген Алтынай әпкеммен айтқан әнім бар. Болашақта сол әпкем екеміз тағы да сол әкем мен анамды тағы да клипке қоса отыра сол жұмыстар жасалып қалуы мүмкін. Құрметті Талғаттың жанкүйерлері, әнші неге көрінбей деп уайымдауларыңызға негіз жоқ. Өйткені әнші бүгінгі таңда шығармашылыққа толығымен кірісіп кетті. Ал алдағы уақытта аталған еңбектеріңіздің жемісін бірге көре жатармыз.